Здравствуйте, уважаемые! Сегодня мы разбираем урок номер 6. Жәндік жанды табиғатқа жата ма? Занятие проводится по учебнику «Қазақ тілі, Балапан», издательство «Көкжиек Горизонт». 3 класс, книга 1, раздел 1, страницы с 20 по 21. Новые слова сегодняшнего урока. Жаңа сөздер. Ара, пчела, құмырсқа, муравей, қызғалдақ, тюльпан, жәндік, насекомое. Құмырсқа мен ара – жәндік, муравей и пчела – насекомые. Прочитаем надписи к иллюстрациям. Құмырсқа, муравей, ара, пчела. Ара мен құмырсқа – жәндік, пчела и муравей – насекомые. Ара гүлге қонды, пчела села на цветок. Задание первое. Нужно прослушать аудиотекст и ответить на вопросы. Ребята, если у вас трудности с восприятием казахской речи на слух, то на ваших экранах выделенный красным транскрипт и выделенный фиолетовым перевод. Әлібек, жанды табиғатқа тағы не жатады? Саша, жәндік те жанды табиғатқа жатады. Ал жәндікке не жатады? Ара мен құмырсқа жәндік. Ребята, обратите внимание, что в русском языке насекомые – это «кто», а в казахском языке – «что». Алибек, кто еще относится к живой природе? Саша, насекомые тоже относятся к живой природе. А к насекомым кто относится? Пчела и муравей насекомые. А теперь, когда мы знаем, о чем был аудиотекст, давайте ответим на вопросы. Саша кіммен сөйлесті? Саша Алибекпен сөйлесті. Саша с кем разговаривал? Саша разговаривал с Алибеком. Ол Алибектен не туралы сұрады? Ол Алибектен жанды табиғатпен жәндік туралы сұрады. О чем он спрашивал у Алибека? Он спрашивал у Алибека о живой природе и насекомых. Құмырсқа мен ара жәндікке жата ма? Иә, құмырсқа мен ара жәндікке жатады. Муравей и пчела относятся к насекомым? Да, муравей и пчела относятся к насекомым. Жәндік қандай табиғатқа жатады? Жәндік жанды табиғатқа жатады. Насекомые относятся к какой природе? Насекомые относятся к живой природе. Задание второе. Вместо многоточия впишите требуемые слова. Давайте переведем их. Жатады – относится, ара – пчела, жәндік – насекомое, кішкентай – маленький, құмырсқа – муравей. Если вы правильно расставите слова, то вы получите следующее предложение. Ара мен құмырсқа жанды табиғатқа жатады. Оларды жәндік деп атайды. Жәндік кішкентай болады. Ара қызғалдаққа қонды. Пчела и муравей относятся к живой природе. Их называют насекомые. Насекомые бывают маленькие. Пчела села на тюльпан. Задание третье. Текст нужно прочитать по ролям. Алибек, құмырсқа мен ара жанды табиғатқа жата ма? Иә, жанды табиғатқа жатады. Олар өте кішкентай ғой. Сондықтан оларды жәндік деп атайды. Жәндік те тамақ жейді, өседі. Алибек, пчела и муравей относятся к живой природе? Да, относятся к живой природе. Они же очень маленькие, поэтому их и называют насекомые. Насекомые тоже едят, растут. Ребята, в последнем предложении казахского текста, кажется, у нас опечатка. Обратите внимание. Задание четвертое. Из двух слов, данных в скобках, нужно выбрать правильный вариант. Ребята, поставьте, пожалуйста, видео на паузу и вначале постарайтесь выполнить задание самостоятельно.
У вас должны получиться следующие выражения. Ара мен құмырсқа да жанды табиғатқа жатады. Олар өте кішкентай. Ара мен құмырсқаны жәндік деп атайды. Жәндік тамақ жейді, өседі. Пчела и муравей относятся к живой природе. Они очень маленькие. Пчелу и муравья называют насекомые. Насекомые едят, растут. Задание 5. На рисунке изображены муравей и пчела. Задаются вопросы, на которые мы должны ответить. Бұл не, ол не істейді. Что это, что он делает? А для ответа на эти вопросы мы должны использовать глаголы жүгіреді, бегает, секіреді, прыгает, тамақ жейді, ест, өседі, растет, ойнайды, играет, тістейді, кусает, ұшады, летает, сушеді, пьет воду, жүреді, ходит, жинайды, собирает. Мы можем дать такие ответы. Бұл құмырсқа. Ол жүгіреді, секіреді, тамақ жейді, өседі, тістейді, су ішеді, ұшады, жүреді, жинайды. То есть мы использовали все из данного списка глаголов, кроме слова ойнайды, играет. Бұл ара. Ол жүгіреді, секіреді, тамақ жейді, өседі, тістейді, су ішеді, ұшады, жүреді, жинайды. Тоже все глаголы, кроме глагола ойнайды, играет. Муравьи действительно прыгают. Секреды. Не все, а только некоторые виды. Муравьи действительно летают. Ушада. Не все, а только самцы и самки. Рабочие муравьи рождаются без крыльев, а самцы и самки крылатые. Они вылетают из своего родного муравейника и где-то в новом месте строят новый муравейник. Поэтому в отношении муравьев я не использовала только глагол ойнайды – играет. А в отношении пчел мы могли бы даже использовать глагол играет. Дело в том, что когда пчелы собирают нектар с цветов и приносят его домой, он такой влажноватый, и поэтому они его сушат, пинают как будто бы друг к другу эту капельку нектара, чтобы высушить ее, как будто в футбол играют. Так что про пчел мы можем даже сказать, что они играют. Задание 6. Ролевая игра в парах. Один из вас пчела, а второй муравей. Спросите друг у друга, что вам нравится, скажите друг другу теплые слова и предложите стать друзьями. Сәлем, Ара. Қалың қалай? Привет, пчела. Как дела? Сәлем, құмырсқа. Жақсы, рахмет. Сенің қалың қалай? Привет, муравей. Спасибо, хорошо. Как твои дела? Рахмет, менікі де жақсы. Ара, сен нені ұнатасың? Спасибо, мои тоже хорошо. Пчела, что ты любишь? Мен балды жақсы көремін. Жазда гүлдердің шырынын жинаймын да, бал жасаймын. Я мед люблю. Летом собираю с цветов нектар и делаю мед. Жарайсың, керемет. Сен сондай еңбекқорсың. Молодец, замечательно. Ты такая трудолюбивая. Ал сен жазда не істейсің? А ты что делаешь летом? Мен де сен сияқты қыстың қамын жазда ойлап, қысқа дайындаламын. Таңертеңнен кешке дейін тапқан азықты илеуіме тасып аламын. Я тоже, как и ты, о зимней жизни летом думаю. Готовлюсь к зиме. С утра до вечера найденную еду отношу в муравейник. Сен де еңбекқорсың, екеуміз дос болайық. Ты тоже трудолюбивый. Давай вдвоем будем друзьями. Әрине, конечно. Раздел келе жаттайық. Выучим наизусть. Гүлден жинап шырынды, бал береді аралар. Тисең,
шағып алады. Жоламаңдар, балалар. Раздел «Есте сақта». Запомни. По результатам сегодняшнего урока мы должны запомнить следующее выражение. Ара мен құмырсқа жанды табиғатқа жатады. Пчела и муравей относятся к живой природе. Олар өте кішкентай, они очень маленькие. Сондықтан оларды жәндік деп атайды, поэтому их называют насекомые. Жәндік те тамақ жейді, өседі. Насекомые тоже едят, растут. Урок закончен. Благодарю за внимание. До скорых встреч!